Енді 2 жылдан кейін жер бетіндегі адам саны 8 миллиардтан асады. Араға 20 жыл салып планетамыздың тұрғындары тағы 1 миллиардқа көбейеді екен. Біріккен ұлттар ұйымының көші-қон бойынша қоры осындай болжам айтады. Әрине, осынша адамды азық-түлікпен қамту оңай емес. Бұрын далада отырғызылатын жеміс-жидек пен көкөністің кей түрін ғалымдар енді қаланың ортасында өсіріп жатыр. Ғылымның бүгінгі шығарылымында болашақтың жылыжайларына кеңірек тоқталамыз. Былтыр Біріккен ұлттар ұйымы жариялаған есепті негізге алсақ, жер шарындағы адамдардың жартысынан көбі, нақтырақ айтсақ 56% қалада тұрады екен. Ғалымдар 2050 жылы бұл көрсеткіш 70%-ке жетеді деп сеніммен айтады. Осыған байланысты азық-түлікті енді ауыл жақтан, даладағы алқаптардан күтіп отыратын мүмкіндік қалмай барады. Қалаға үздіксіз қоныс аудару үрдісі жылыжай өндірісінің дамуына айтарлықтай ықпал етті. Жыл өткен сайын ауыл шаруашылығы ұғымының аясы кеңейіп келеді. Жеміс-жидек пен көкөніс өсімдік ауылдық жерде жапан далада ғана өседі деген пікір ескіргелі қашан. Енді жылыжайды ірі қаланың қақ ортасына, тіпті зәулім ғимараттың шатырына орнатуға мүмкіндік бар. Оларды қазір сити-ферма деп атайды. Бұл жылу және жарық жүйесімен жабдықталған, жыл 12 ай бойы өнім жинауға мүмкіндік беретін заманауи кешен. Вертикальная теплицы. Тік жылыжайларды жапондар ойлап тапты. Себебі Жапония шағын мемлекет. Сондықтан оларда жер тапшы. Батыстан шығысқа қарай созылып жатқан дала жоқ. Оның үстіне атомдық апаттың салдарынан жердің құнарлы бөлігі жоғалып кетті. Осыған байланысты жапондар өсімдіктерді жабық ғимараттың ішінде жоғары қарай өсіре бастады. Оны қалай істеді? Бірнеше қабаттан тұратын құрылыс әзірленеді. Оларға көшеттер қойылады. Әр қабатқа жарық жүйесі орнатылады. Осылайша жеміс-жидек немесе көкөністер жасанды жағдайда өседі. Тік жылыжайдың дәстүрлі құрылыстардан айырмашылығы өнімнің құрамын бақылауға мүмкіндік бар. Яғни өсімдік нәрді әдеттегідей топырақтан емес, агрономдар әзірлеген қоспадан алады. Мұндай жылыжайда гидропоника, аэропоника тәсілдері қолданылады. Алғашқысында өсімдік тамыры нәрлі сұйық қоспаның негізінде өседі. Ал аэропоника тәсілі бойынша құрамында минерал көп қоспа жеміс-жидек пен көкөніске аэрозол әдісімен шашылады. Здесь это все-таки на совести производителя. Далада өскен өсімдік пен жылыжайда өскен өсімдікті салыстырудың қажеті жоқ. Бәрі өндірушіге байланысты. Ол ұзақ сақталатын сұрыпқа басымдық беруі мүмкін. Онда өнім иіссіз, дәмі де анағұрлым жағымды болмауы ықтимал. Ал екінші бір өндіруші керісінше өнімнің басқа қасиеттеріне назар аударады. Яғни не ексең, соны орасың. Мәселен, өсімдікке фосфор, азот сияқты минералдарды берсең, онда өнімде құнарлы болады. Сити фермалар жері аз, халқы көп мемлекеттерде жақсы дамыған. Мәселен, 120 миллионнан астам тұрғыны бар. Жапония небәрі 378 мың шаршы шақырым жерді алып жатыр. Ал 6 миллионға жуық халқы бар Сингапурдың аумағы 726 шаршы шақырым. Сондықтан бұл елдер өздері тұтынатын тағамдардың кей түрін мегаполисте орналасқан жылыжайда өсіруге мәжбүр. Артықшылығы қандай? Біріншіден, сіз ауа-райға тәуелсіз боласыз. Қазір сыртта қыс болсын, жаз болсын, біз осы жерде идеалды, жасанды микроклиматты бір қалпында ұстай аламыз. Сонда жыл бойы өнім ала береміз. Ол бірінші артықшылығы. Екіншісі, топырақты қолданбайтын болғандықтан әртүрлі зиянкестерге тұратын қоршаған орта жоқ болады. Ал зиянкестер жоқ болса, сізге әртүрлі пестицидтер қолдануға қажеті мүлдем жоқ. Ол да бір артықшылығы, өткені экологиялық таза өнім ала аласыз. Өнім топырақсыз ортада өсірілетіндіктен әуелі су өнімделеді. Яғни бір рет қолданылған қоспа мен көшеттерді бірнеше рет суғаруға мүмкіндік бар. Ал жылыжайларда орнатылатын арнайы шамдар бір жылда жиналатын өнімдерді бірнеше есе көбейтеді екен. Айтпақша, соңғы жылдары сити фермалардың қарқынды дамуына жарық диодының негізінде жұмыс істейтін фитожарық жүйесі ықпал етті. Күн орнына біз осындай арнайы фитошам қолданамыз. Сондай ол арнайы шам осы өсімдіктердің ішінде фотосинтезді болдыратын қызыл мен көк жасылды нұрмен шам береді, нұр береді. Бұл жерде біз жаңағы Қазақстанда көп өсірілмейтін және қымбат шөптерді өсіреміз. Олар мысалы рукола,
райхан чөп, оны базилик оршасы, жалбыз, мята, пакчой, манголь сияқты өсімдіктер. Тек жылыжайлар негізінен шағын мемлекеттерге тән. Дегенмен бұл салада кеңінен қолданылатын технология біртіндеп Қазақстанға да жете бастады. Мәселен, басқалада екі жылыжай бар десек, соның бірі заманауи жарық және жылу жүйесімен жабдықталған. Елордадағы екінші жылыжай 2018 жылы салынды. Ол 4-ші буынға жатады. Бірден айтайық, бұл коммерциялық емес, ғылыми тәжірибелік бағыттағы нысан. Мұнда қызанақ, қияр түрлері тіпті құлпынай өсіріледі. Три вещи, которые мы сделали. Жылыжайды салу барысында үш нәрсеге басымдық бердік. Біріншісі жарық жүйесі. Бұл жүйе жарықты көкөністерді өсіру үшін пайдалануға мүмкіндік береді. Біз оны Ақштың Иллинойс университетінің ғалымдарымен бірлесіп жасадық. Екінші мәселе жылыжайдың құрылымы. Шатырға арнайы диффузды шыны орнатылды. Ол күн сәулесін 94%-ке дейін қолдануға жағдай жасайды. Себебі күн сәулесі өсімдікке аса қажет дүниенің бірі. Біз баса мән берген үшінші мәселе жылыжайдағы климатты бақылауға мүмкіндік беретін басқару орталығы. Жылыжай ашылмас бұрын 2 жыл бойы ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілді. Оның нәтижесінде жеміс-жидек пен көкөніске қажетті жарықтың спектрлері анықталды. Яғни өсімдіктің жетіліп, өсуі үшін қандай сәуленің керек екені жан-жақты зерттелді. Бұл жұмыстардың нәтижесінде жылыжайға жарық диодты шамдар орнатылды. Олардың қуаты 150-200 ваттың аралығында, сондай-ақ 50 мың сағатқа дейін қолдануға болады. Жылыжайда қиярдың екі түрі өсіріледі. Соның бір түрі кибрия деп аталады. 29 наурызда егілген екен, алғашқы өнім 17 сәуірде алынған екен. Ал 17 шілдеде мына жапырақтары және мына топырақ қайта өңдеуге жіберіледі, не болмаса жойылады. Жалпы қиярды егіп, одан өнім алғанға дейін шамамен 90 және 100 күннің аралығында уақыт керек екен. Яғни жылына 3 рет өнім алуға болады. Қазір 1 шаршы метрден 90 келі қияр жиналады екен. Бұдан бөлек жылыжайда қызанақтың 4 түрі өсіріледі. 1 шаршы метрден 85 келіге дейін өнім жиналады. Сондай-ақ әдетте мейрамханаларда ұсынылатын салат жапырақтары да өсіріледі. Осы тұста тағы да ескертейік, бұл коммерциялық емес, ғылыми жоба. Көшет жайда тұрмыз, қазіргі тұрған жеріміз. Осы шағын көшетханада біз кез келген өсімдіктің көшеттерін үлкей өсіп жетілдіріліп алынады осы жерде. Сосын үлкен зонаға көшіреміз. Ал көшет өсіруден тыс уақыттарда біз салат жапырақтарын, көк балғын сияқты қысқа уақытта өсіп жетілетін өсімдік түрлерін өсіреміз. Себу жұмыстары бізде арнайы стақандарда жүргіземіз. Стақанды торфпен толтырылады, органикалық субстрат. Торфқа толтырылғаннан кейін арнайы ертіндімен, қорықты ертіндімен суарылып, үстіне тұқымдар себіледі. Қазір көріп тұрғандарыңыз бұл жалғыз. Жалбыз 40 күнге дейінгі аралықта өсіп жетіледі екен. Минералды, макро және микроэлементтері бар байытылған қоспамен күніне 6-7 рет суарылады. Жалпы мұнда салат жапырақтарының 10 шақты түрі бар. Ескеретін жайт, олар салқын сүйгіш. Сондықтан бұл жапырақтар тұрған бөлменің температурасы 14-20 градустың аралығында болу керек. Ал қызанақ пен қияр үшін қалыпты температура шамамен 22 градус. Это будем говорить сердце теплицы. Бұл жылыжайдың жүрегі басқару орталығы. Бұл жерде іштегі температураны, қысымды және даладағы ауа температурасын бақылаймыз. Себебі терезе ашылғанда сынап бағанасындағы айырмашылық көп болмау керек. Бұдан бөлек бұл бағдарлама жылыжайға тұманды, яғни көміртек диоксидін қашан жіберу керек екенін автоматты түрде анықтап бізге белгі береді. Ал көміртек диоксиді жайлы микроклимат орнатуға мүмкіндік береді. Если говорить о жизнедеятельности теплицы. Жылыжайдың қалыпты жұмыс істеуі үшін екі фактор маңызды. Олар био және химиялық қорғаныс. Био қорғаныс дегеніміз энтомофаг деп аталатын жәндіктер. Олар өсімдіктерді зиянкестерден қорғайды. Бұл жәндіктерді Қазақстанда нақты айтсақ, Алматыда өндіретін шетелдік компания бар. Біз бұларды сол компаниядан сатып аламыз. Бұл да жылыжай индустриясының дамып келе жатқанын білдіреді. Жылыжайдың дұрыс жұмыс істеуі үшін жарық жүйесімен қатар жылуда аса маңызды. Мұнда құбырлар шатырға да, еденге де, тіпті қабырғаға да орнатылған. Жалпы жылыжай шығындарының жартысына жуығы осы жылуға жұмсалады екен. Жылыжайдың ғылыми тәжірибелік сипатқа ие екенін айттық. Сондықтан агрономдар мұнда эксперимент үшін түрлі жеміс-жидек пен көкөністер өсіреді. Солардың бірі құлпынай. Мұндағы мамандар оның көшетін соны Голландиядан алдырыпты. Тұқымын егіп, одан дайын өнім алғанша шамамен 1,5 ай уақыт керек екен. Қазір осындай жолмен өсірілген
жемістің біреуін дәмін көрейік. Өте дәмді, тәтті, бақшада өскен құлпынайдан еш айырмашылығы жоқ. Бүгінге бар айтарымыз осы. Хабар 24 арнасында ғылымды қарай жүріңіздер.